Тікелей эфирде жаңалықтар. Бүгін облыс әкімі Нурлыбек Налибаев тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Қабылдауға келген 11 азамат аймақ басшысына талап тілектерін айтты. Қабылдауға келген азаматтардың басым бөлігі жұмысқа орналасу, кәсіп ашу, әлеуметтік көмек, денсаулық жағдайы мен баспана, жер мәселесіне қатысты сауалдар көтерді. Тұрғындардың талап тілегін тыңдаған аймақ басшысы тұрғын үй мәселесі заң аясында реттілікпен ғана берілетінін айтты. Ал өзге мәселелер бойынша тиісті сала басшыларына тапсырма жүктеді. Көп балалы ана, екінші топ мүгедегі Мархабат Шлмаова сол жағалаудағы 31-ші үйдің тұрғыны. Ол баспана кілтін алғанына көп болмаса да, жаңа үйдің құбырлары қирап қалғанын айтады. Сондықтан көп балалы ана облыс әкімінен қолқаны қабар қолаңса естен құтылуға көмектесуін сұрады. Аймақ басшысы Нурлыбек Налибаев бұл мәселе бойынша қала әкіміне тапсырма берді. Ертең бар адамдардың дерті, басына бар. Көр үйді, не керек, бәрін жасатындар. Компанияны шақырып, бәрін жасасын. Хлорлайды ма, тазалайды ма, бәрін айнадай көз. Одан қалды, мен көп балалы аналық немен әлеуметтік мәселе. Оны да шешіп беретін қылып, сәбездің кісілеріне тапсырды. Одан қалды, сол жағалауда мектеп жоқ болғасын, оны да көтербедік. Биыл осы 2 мектеп көтеріліп атыр. Құдай қаласа келесі жылы мектеп болады деп ол кісі сөз берді.